Шымкентте түн ішінде көліктер соғысып қалды. Асқаров және Мангелдин көшелерінің қиылысында екі Мазда сұр және жасыл түсті көліктер соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, екі автокөлік те Асқаров көшесінің бойымен бір-біріне қарсы бағытта келе жатады. Сөйтіп көшенің қиылысында Республика даңғылына қарай бет алған жасыл Мазда көлігінің жүргізушісі солға қарай бұрылмақ болады. Осы кезде қарсы бағыттан келе жатқан сұр Маздамен соғысады. Абырой болғанда, бұл жол апатынан адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келді. Шымкентте полиция қызметкерлері ВАЗ көлігінің жүргізушісін тоқтатты. Тәртіп сақшыларының айтуынша, бұл азамат жол-патрульдік полициясының инспекторларының нұсқауына құлақ аспаған және медициналық тесттен өтпеймін деп отыр. Сол үшін автокөлік иесіне ірі көлемдегі айыппұл кесеміз дейді полиция қызметкерлері. Ал жүргізушінің өз айтары бар. Ішімдік ішкен жоқпын, басқарып келе жатқан жоқпын. Ішкенімді маған күйперсе, мен айтатын едім іштім, күйперген жоқ. Неге үлеуден баса болса? Өйткені мен егер жолда ұстаса, көлікпен рульде отырғанымда келе жатқан кезімде ұстаса, мен үрлейтін едім. Фиксация жоқ па? Бар ба? Мені олай ұстаған жоқ. Машинада да бар, мынада да бар. Жол шақырылым бағдарламасының WhatsApp мессенджеріне көрермендерден видео келіп түсуде. Солардың бірінде қозғалып кетіп бара жатқан көлікке шыққан жас баланың бейнесі көрінеді. Видеоролик авторының айтуынша, бұл оқиғаны Самал базарына қарай кетіп бара жатқан жолда түсіріп алыпты. Бейнекадрлардан Lexus RX 300 автокөлігінің үстіндегі тесіктен жас жеткіншектің беліне дейін шығып алғанын көруге болады. Видеоның авторы бұл кадрларды полиция қызметкерлеріне де жіберді деп отыр. Соның нәтижесінде тәртіп сақшылары бірнеше сағаттың ішінде Lexus көлігінің иесін тауып, әкімшілік жазаға тартты.